Киелі шаһарымыздан еліміздің су алып жатқан өңірлеріне арналған көмек жолға қамдануда. Игі іске мұрындық болған қалалық мәслихат депутаттары мен қала жастары қайырымдылық акциясына тұрғындар арасынан бас көтеріп көмек қолын созамын дегендер де кем болмады. Соның бірі алып КамАЗ иесі Бейбіт Сүлейменов. Осы машина өзім машинам, осы машинаны қоюға шештік. Осы достарымыз, осы Түркістан халқының жігіттері, жастары бәріміз осы машинаны, мен өзім машинамды қоюға шештім. Осы зат болса, Құда қаласа тегін жеткізіп, сол халыққа көмектесуге шықтық, Құда қаласа. Міне, игі іске әркімнің ақ бар таласы, бірі азық-түлікпен, бірі қаржылай жәрдемдесуде. Ал біздің мына кейіпкеріміз көмек қолын созуға сонша асыққандай. Сөзімізге дәлел, алып КамАЗ ертерек жолға қамданысын дегеніме түсінбедім. Әйтеуір көштің алдын бастап келіп, қолынан келген көмекті табыстап кетті. Құрметті түркістандықтар, мына өздеріңіз білетіндей, еліміздің бірнеше облыстарын, елді мекендерін су алып жатқаны белгілі. Сондықтан мына түркістандықтардың атынан осында бір автокөлік қойылып, осыған сол әртүрлі халық тұтатын тауарларды жіберуді ұйымдастырып отыр. Соған біз өзіміз мына әлеуметтік жерден көріп отырмыз. Ол жақта қазіргі таңға мынау құмды қаптайтын қапшықпенен резинкеттік сияқты өте тапшы екенін әлеуметтік жерден көріп, соны білгеннен соң қалалық мәслихаттың депутаты Қандылаев Сәкен мен Мұсайып Тәжібек осы отбасымыздың атынан 10 мың қапты біз сол жаққа жөнелтуге өзіміз осылай шешім қабылдадық. Құда қаласа қазір мына фураға осы қаптар артылатын болады. Ол кішкене болса да, яғни көп түкірсе көл деп, біздің көмегіміз болады деп есептейміз. Елім дейтін ер болмаса, ерім дейтін ел қайдан болсын. Осындай қиын қыстау кезде елім деп шырылдап, қолынан келген көмегін аянбай қалған қос депутатқа алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Ержан Смағұл, Жаңа Тұран, анық ақпарат пен жедел жаңалық.